Шұқыланып қалған родной. Родной, мынау не? Слайм ғой. Не істейді сонда? Нерв өлтіреді. Мал жемейді оны. Беш әкел. Макстар. Родной, мұрның шұқи бермесе қанатасың қазір. Жоқ, қанамайды мен мұрным, білемін. Родной, мақтан. Айттым ғой қанатасың деп. Родной, неге ашып отырсың бәрін енді? Қанша адамға жетеді, көрейін деген. 20 адамға жетеді. Родной, не істеп жатсың? Мынаны саламай қалдым. Ә, бір шұқылан. Не күтіп отырсың? Мынаның ішінде ақша қалып кетті. Сенің ақшаң. Басың істей ма сенің? Телефон лақтырып жіберме. Қумашы. Тәте! Бүгін мен сенің басыңды аламын, сілімтік. Не дейді? Базар жоқ, брат. Мауски. Базар жоқ, братан. Дерск, дерск, дерск. А, бата бересің ба, бата? Аумин, лях аумин. Сенбедік, шыдамын тауыстық, төбелеске дайындал, черт. Черт. Аумин, аумин деппін ғой, да, ну кім черт на? Ебать, бітті ал, ебать. Да, ну нах, нах. Қызыммен сөйлесіп отырмын. Қызыңмен? Досым, қалай бұл, айтшы? Неге бүйттің? Бір қыз үшін маған уақыт бөле алмадың ба? Ей, мен ғой сенің жақын адамың. Мен жүрегім шыдамайды ондайға. Досым, есіңді жинашы. Бір қыз үшін екеуміз араласпай кетсек ше? Досым, неге бүйтіп жатсың, досым? Дос. Брат. Қазір қызбен сөйлесіп алайыншы. Қош бол, досым. Аман болшы, досым. Статистика бойынша көбісі жақсы достардың арасын қыз бұзып.